Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. IELTS сертификатына қатысты дау-дамайды арнайы комиссия зерттеп жатыр. Бұл болашақ мамандықтарды кейінгі буын қандай бағдар ұстану керек атты халықаралық конференция барысында дін істері және азаматтық қоғам министрлігіне қарасты жастар саясаты департаментінің директоры Асхат Оралов айтты. Жастардың көшбасшысы жалған сертификат тапсырды деп айыпталған әрбір студентпен кездесу өткізетінін жеткізді. IELTS сертификатына қатысты мәселе бір ғана министрліктің емес, бірнеше мекемеге қатысты. Сондықтан бұл оқиғаға байланысты жұмыс істеп жатқан комиссия құрамында мемлекеттік органдардан бөлек үкіметтік емес ұйымдар мен арнайы қызметтің өкілдері болу керек деген де пікір айтылды. Арнайы комиссия құрылып, қазір оны зерттеп жатыр. Қазір әлі шешім туралы талқылау әлі мүмкін емес шығар. Керек болса, жұмыс тобына біз де кіруге дайынбыз. Күтпеген жерден осындай мәлімет шықты, бірақ әлі де айта кететін нәрсе, ол енді бір ел жалпы шешім айтуға ерте әлі. Неге десеңіздер, қазір арнайы комиссия құрылып, менің ойымша ол тек қана мемлекеттік мекемелердің өкілдері ғана емес, жалпы үкіметтік емес ұйымдардың да өкілдері қатысу керек. Елордада жастарға арналған жұмыс жәрмеңкесі өтті. Қазақ мемлекеттік заң университеті мұрындық болған бұл шараға Астананың барлық жоғары оқу орындарының түлектері мен магистранттары қатысты. Жәрмеңкеде 100-ден астам отандық және шетелдік ірі компания, мемлекеттік мекемелер болашақ мамандармен сұхбаттасып, бос жұмыс орындарын ұсынды. 600-ден астам студент қатысқан шараны енді жылда өткізу жоспарда бар. Жалпы заң университеті бұл әлеуметтік жобаны көпшілік қолдайтынына және қоғамға пайдасы мол екеніне сенімді. Бізден мақсат осы бірлесіп, осындай жәрмеңке жүргізу. Біз биыл өзіміз ұйымдастырдық, болашақта осы қалада бүкіл университеттер жиналып, осында үлкен. Ең бірінші мақсат, қазіргінде айтып отырмыз, бұл осы біздің жастарды, жас мамандарды жұмысқа орналастыру. Осы жұмыс берушілермен болашақ мамандардың арасындағы барьерлерді алып тастау, олардың арасында ашықтық орнату. Мұндай жәрмеңкелер біздің университет тарапынан жиі ұйымдастырылады. Осы жәрмеңке арқылы біздің университеттен 100-ге шақты бітірушілер, бітіріп кетушілер орналасып жатыр. Өзім жайлы айтатын болсам, бүгінгі таңда Ernst & Young атты шетелдік компаниясына жұмысқа тұрудамын. Салауатты өмір салтын буклет тарату мен насихаттауды доғару қажет. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов министрліктің алқа отырысында айтты. Әлеуметтік маркетинг тәсілін сынға алған ол салауатты өмір салты идеясын әлеуметтік желі арқылы үгіттегені дұрыс дейді. Өйткені бүгінгі жастар буклеттерді парақтағаннан гөрі ақпаратты интернеттен оқығанды жөн көреді. Ал медициналық тақырыптағы буклеттерді шығаруға жылына үкіметтен 2 миллиард теңге бөлініп отырады. Тратить деньги на какие-то буклеты печатать. Бөлінген қаржыны ешкімге қажеті жоқ буклеттер мен қағаз материалдарға жұмсайсыздар. Біздің мақсаты тобымыз жастар, балалар мен олардың ата-аналары. Денсаулықтарын нығайта түсуіміз керек. Олар қазір түрлі ақпарат көздерін пайдаланады. Ал сіздерде сол баяғы буклеттер. Сондай-ақ денсаулық сақтау министрі құрамында қан, тұз және транс майлары көп азық-түлік өнімдерінің жарнамасына шектеу қоюды ұсынды. Өйткені адам денсаулығына залал тигізетін мұндай тағамдарға шек қою дамыған елдердің тәжірибесінде бар. Мәселен, Финляндияда 2010 жылдан бастап тәттілер мен алкогольге салық салынып, құрамында тұзы көп өнімдерге тыйым салынды. Нәтижесінде 7 жылдан кейін жұқпалы емес аурулардың деңгейі 80%-ға азайды, ал өмір сүру ұзақтығы 10 жылға ұзарған. Жалғастырайық, Атырау облысында кәсіпкерлікпен айналысқан нәзік жандылардың қатары көбейіп келеді. Бұл мемлекет қолдауының арқасы дейді іскер әйелдер. Біз әлеуметтік бағыт халық үшін тиімді. Кәсіпкерлерге шағын несие беруді көбейту елдің әл-ауқатын арттырып, жұмыссыздықтың алдын алуға сеп болады. Бүгінде аймақта 43 мың кәсіпкер бар. Олардың дені құрылыс, бөлшек сауда және көлік жөндеу саласында. Былтыр жыл соңында 7 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылған. Бизнес бастау немесе тағы басқа оқудан жаңағы кәсіпті үйренуден оқу орындарынан өткен адамдар енді тағы да мемлекет тарапынан несиелер алады. Осы жағына келгенде мысалға кәсіпкер әйелдерде көбейеді деген сөз.
Азаптаус қоғам. Бүгін Елордада осындай атпен халықаралық конференция ұйымдастырылды. Еуропалық одақтың қолдауымен еліміздің бас прокуратурасы ұйымдастырған жиында азапталушылардың құқығы, бұл қылмыстың алдын алу және тергеу жүргізу мәселелері сөз болды. Құқық қорғаушылардың айтуынша, бас прокуратура былтыр қолға алған азаптаусыз қоғам жобасы осы күнге дейін айтарлықтай нәтиже берген. Қылмыс саны қысқарып, азаматтардан келіп түсетін шағым көлемі азайған. Құқық қорғау органдары тарапынан да тергеу барысында көрсетілетін заңсыз әрекеттер төмендеді. Өйткені жоба аясында тергеу кабинеттеріне өзгелер бақылап тұратын әйнектен жасалған қабырғалар орнатылып жатыр. Яғни тергеу ашық түрде жүргізіле бастады. Жиында заңды ізгілендіру бағытында халықаралық тәжірибені қолдану мәселесі де қарастырылды. Қазақстанда мықты заңнамалық база бар, өкінішке қарай оның атқарылуында азген кемшіліктер кетіп жатады. Бұл біздің жылдар бойы атқарған жұмысымызға кір келтіреді. Сондықтан жиында бәрін ашық түрде айтып, нақты жоспарды бекіту қажет. Біз құқық қорғау саласын электронды форматқа көшірдік. Қазір істің бәрі компьютермен жүргізіледі. Заңды ешкім аттап өте алмайды. Міне, осындай іспетті жұмыстарды дамыта түсу маңызды. Солтүстік Корея мен Оңтүстік Корея лидерлері осы түбекті ядролық қарудан толық тазарту, екі елді біріктіру, гүлдендіру, бейбітшілік туралы Пан Мун Джом декларациясына қол қойды. Бұл бүгін өткен тарихи саммиттің қорытындысы. Және де екі басшы 1950-53 жылдардағы соғысты ресми түрде аяқтау үшін ақш пен Қытаймен бірлесіп жұмыс істеуге уәде етті. Бұған қоса Сеул мен Пхеньян 80 миллион халықтың алдында әскер санын біртіндеп қысқартуға, дұшпандық әрекеттерді тоқтатуға да сөз берді. Ким мен Мун кездесуі қалай өтті, тақырыпта Арыстан Рысбек жалғастырады. Күлімдеген көздер ілтипатпен қошемет. Бүгін екі Корея арасында Пан Мун Джом ауылында оңтүстіктің президенті Мун Джейн мен солтүстіктің лидері Ким Чен Ын кездесті. Екеуі де ондаған жылдарға созылған тайталасты доғарып, бейбітшілікті көздейтіндерін айтып отыр. Ким Корей түбегінде 1953 жылы соғыс аяқталғалы оңтүстік Корея жеріне аяқ басқан алғашқы солтүстік Корея жетекшісі. Оның бүгінгі жүзіне қарап, әзілін тыңдап, өткен жылдар ұмыт қалғандай. Былтырдың өзінде Пхеньян талай рет ракета ұшырды, атомдық қару сынады. Сол үшін оған қарсы халықаралық санкциялар күшейді. Аймаққа жаңа соғыс қаупі төнді. Келіссөздердің бірінші раундында екі жақ Корей түбегін ядролық арсеналдан тазарту мәселесін талқылады. Бұл бастама әрі мұздықтың төбесі. Бірақ бірінші кездесуімізбен әңгімеміз халықтың үмітін ақтайды деп сенгім келеді. Көп жайтты талқыладық. Оның нәтижелері оңтүстік және солтүстік Корея халықтарымен әлем жұртына сый болады деп үміттенемін. Бірінші раунд жабық есіктің ар жағында 1,5 сағатқа созылды. Одан кейін екі лидер ортақ дастархан басында отырған жоқ. Сағат 12-ге таяғанда түскі асқа деп Ким өз еліне аттанып кетті. Түстен кейін ол Мун Джейнмен бірге бейбітшіліктің символы ретінде қарағай ағашын отырғызып, келіссөздерді әрі қарай жалғастырды. Содан соң тараптар кешкі дастархан басында кездеседі. Банкетке Ким мен Мунның жұбайлары да қатысып, концерт пен фильм тамашалайды. Алғашқы раундта оңтүстік Корея президенті солтүстікке барғысы келетінін айтқан, бірақ Ким өз елінде көлік жүйесінің қолайсыздығын мәлімдеді. Деп қарындасының қысқа олимпиада кезінде оңтүстік Кореяның зымыран пойыздарынан керемет әсер алғанын айтып берді. Сонымен қатар Ким түн ішінде ракета атып Мунның ұйқысын бұзғаны үшін әзілдеп кешірім сұрады. Және де солтүстіктің жетекшісі оңтүстікке екі жақты жанжалды доғару үшін барғанын мәлімдеген. Солтүстік Корея басшысы осында жанжалдар тарихын тәмамдауға, екі ел арасындағы бөгеттерді жоюға келгенін айтты. Және де екі лидер Корей түбегін ядролық қарусыздандыру, онда өмір бақи бейбітшілік орнату, оңтүстік пен солтүстік арасындағы қатынастарды дамыту мәселелерін талқылады. Саммиттің негізгі тақырыбы Пхеньян атомдық арсеналдан бас тарта ма деген сауалға жауап табу. Бұл жүздесу Ким Чен Ынның биыл ақш президенті Дональд Трамппен кездесуіне жол ашуы мүмкін. Айта кетсек, солтүстік Корея өзінің ядролық зымырандық бағдарламасын дамытып, адам құқықтарын бұзған үшін ондаған жылдар бойы экономикалық санкциялардан арыла алмай келеді. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ел жаңалықтары. Түзеу мекемесіне есірткі кіргізген лауазым иесі 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Колония қызметкері жазасын өтеушіге 7,5 грамм марихуананы 20 мың теңгеге сатқан. Капитан Дәуренбек Дәулетбеков жазасын өтеушіге есірткіні өзі ұсынған. Бірақ сотталған азамат бұл жайында өзіндік қауіпсіздік басқармасы мен арнайы прокуратураға хабарлап қойған. Сөйтіп режим бөлімі бастығының орынбасары марихуананы кіргізген кезде ұсталған. Ал келісілген ақшаны ол алдын ала алған. 45 мың маған берсе, мен саған 3 стакан марихуана кіргізіп беремін деп. Ол анау садаласып, соттаған адам
Ондай ақша жоқ, давай 20 мыңға. 20 мыңға ол әңгімелер барды, осындай ол жақсы, мақты марихуана қатты не алады деп. Жоқ, ондай, маған ондай керек жоқ, қат, жаң, қатты ұстайды керек емес, маған обычный кәдімгі марихуана керек деп. Соған олар 20 мың теңгеге келіскен. Оралда Еуразиялық банк салымшылардан заңсыз алған комиссияны тұрғындарға қайтарып берді. Банк көрсетілген қызмет үшін 0,4-тен 0,75%-ға дейін үстеме ақы белгілеп отырған. Қарыз алған бірнеше адам бұл соманың қайдан шыққанын білмей сотқа жүгінеді. Құжаттарды зерделеп комиссияны негізсіз деп таныды. Соңғы 3 айда осы бағытта 291 іс қаралып, оның 212-сі оң шешімін тапқан. Банк тұтынушыларға 48 миллион 650 мың теңгені қайтарып берді. Бірнеше осы аталған санаттар бойынша азаматтық істер қаралып, бүгінгі күнде күшіне енді. Шарттарды жарамсыз деп тану негізгі себептері банктермен бірнеше есе пайыздық комиссияларды заңсыз өндіруіне байланысты сотпен жарамсыз деп танылып жатыр. Алматы облысында жекеменшік балабақшалардың саны артып келеді. Қазірдің өзінде өңірде 600-ден астам бөбекжай болса, соның 70% жекеменшік. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде мектепке дейінгі білім беру орындарын ашқан кәсіпкерлердің табысы еселене бастады. Себебі үкімет жеңілдетілген несие беріп, тәрбиеші жалақысы мен балалардың тамақтануын қаржыландырып отыр. Ал кәсіпкер ата-аналар мен балаларға қолайлы жағдай туғызуда. Шонжылық кәсіпкер Назгүл Жамиева алғашқы болып жекеменшік балабақша ашқандардың бірі. Бастапқыда 25 бала еді. Қазір бөбектердің саны 50-ге жетті. Тағы бір топ қосты. 20 адам еңбек етеді. Балабақшада хореограф бар, биылдан бастап ағылшын тілінің маманы да келді. Несие алдық, өте төмен пайызбен, сонымен жұмыс жасап, одан ары қарай өзіміздің табысын осы балабақшаға қайтадан инвестиция жасап, инфрақұрылымдарын қалпына келтіріп, жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Жалпы Ұйғыр ауданында балаларды мектепке дейінгі мекемемен қамту деңгейі 98%, 27 балабақшалар. Ал осыдан 10 жыл бұрын ауданда тек бір ғана балабақша болған. Жекеменшік бөбекжайлар есебінен бір кездері мектеп ішінде ашылған шағын орталықтар жабыла бастады. Бұл білім беру процесіне үлкен жеңілдік. Жалпы аудан бойынша 21 шағын орталық жұмыс істейтін еді. Сол шағын орталықтарды жауып, мектептен бөліп шығару болып мақсатымыз сол болып отыр. Сондықтан біз қазір соған жұмыс істеп жатырмыз. Келешекте мектептердегі шағын орталықтардың бәрін жауып, тек қана мектепте өз білім берумен ғана айналысады. Ал қаңтар айынан бастап мемлекет жекеменшік балабақшаларға қаржыны бала санына қарай бөле бастады. Бұл осы салада жүрген кәсіпкерлердің сапа үшін өзара бәсекелесуіне себепші болды. 35 балаға жекеменшік балабақша ашқанбыз. Енді оны болашақта жалғастыру мақсатында, демек, үлкейту мақсатында, көркейту мақсатында тағы да сондай қосымша несие алып, үлкен ғып болашақта 100 балаға балабақша ашсақ па деген жоспарымыз бар. Қазір Алматы облысында мектепке дейінгі білім беруді қамту деңгейі 96%. Жыл соңына дейін тағы да 60-қа жуық балабақша ашу жоспарда бар. Қуаныш Қанатұлы, Самат Розалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Президенттің бес әлеуметтік бастамасы үлкен берекенің бастауы. Бүгін осындай атаумен ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігінің 4-ші пленумы өтті. Атауынан ақ аңғарғандарыңыздай, алқалы жиында мемлекет басшысының әлеуметтік бастамасы кеңінен талқыланды. Жаһанды дағдарыс діңкелеткен тұста батыл әлеуметтік жобаларды ұсыну дамыған елдердің қолынан ғана келеді, дейді аға буын. Жиын барысында мемлекет және қоғам қайраткерлері, үкіметтік емес ұйым басшылары әр бастаманың мән маңызын айқын бағытын таразылады. Нәтижесінде оң бағаларын айтып, қолдайтындарын білдірді. Елбасы үндеуі ел ардагерлерінің көңілінен шықты. Себебі мұндағы көтерілген мәселелер біздің ұрпағымызға тыныш өмір, жарқын болашақ сыйлауға бағытталған. Халық бақытты әрі бақуатты өмір сүру керек. Осындай мақсат қойған президент бастамалары ардагерлер тарапынан әрдайым қолдау табуда. Қазақстан халқының бірлігі тұрақтылық пен дамудың негізгі атты. Қазақстан халқы ассамблеясының 26-шы сессиясына Қарағанды облысынан 42 делегат қатысады. Бүгін оларды жерлестері достық үйінен салтанатты түрде шығарып салды. Жалпы өңірде 75 этномәдени бірлестік бар. Олар еліміздегі бірлік пен ынтымақтастықты нығайтуға зор үлес қосып келеді. Жыл сайын үздік этномәдени орталықтарға облыс әкімінің грантын табыстау дәстүрге айналған.
Быйыл бұл сыйлық 24 бірлестікке беріле отыр. Ол қаражат орталықтарының жан жақты дамуына жұмсалады. Облыс башысы делегаттарға сәт сапар тіледі. Біз бірлігімізбен мықтымыз. Бұл отанымыздың тағдырына деген ортақ жауапкершілігіміз. Жерлестер, ұлтаралық татулық, халықтар бірлігінің бесігін айналған тәуелсіз Қазақстанды одан әрі нығайту мақсатында біз ортақ жұмысымыз әрдайым сәтті болсын. Жолдарыңыз болсын. Қорытынды хабарымыз эфирге 20:00-де шығады. Амандықта жолығайық.